Сәлем достар, баршаңызға қайырлы таң. Ал мен мергендерге арналған болжамымды ұсынатын боламын. Ал кеттік. Жалпы желтоқсан айына дейін жер бетінде планеталардың көбісі кер бағытта айналады. Кер бағытта айналған кезде адамдарда ашуланшақ болады, депрессия болады, көпті нәрсені ойланбай жасайтын болады. Сол себептен және де сол депрессияға түспес үшін өздеріңіз бір шығармашылық жұмыспен айналысқан дұрыс. Немесе өзіңіз бір ұнайтын курсты сатып алып, мен үнемі айтамын, сол курсты зерттеңіздер. Зерттесеңіздер, сол кезде сіздерде ешқандай депрессия ештеңе болмайды. Мерген, Юпитер мен Марс осы маусым айында өте белсенді болады, бірге келеді. Және де олар 5-ші домға келіп тұр екен. Ал бізде 5-ші дом балаға, махаббатқа, хоббиға, кәсіпке, шығармашылық жұмысқа, демалуға жауап береді. Юпитер бізде барлық кез келген дүниені үлкейтеді. Ал Марс өте белсенді. Және де ол жанжалдың бір планетасы. Балаңызға қатысты бір тез шешім шығаруға тура келеді. Садигін, мектебін бір аяқ асты өзгертесіздер. Балаларыңызбен бір жанжал болуы ықтимал. Жалпы бұл Марс планетасы жарысқа баруда, бәсекелесті жеңуде өте жақсы планета. Сүйікті адамдарыңызбен жолға шығасыздар. Бірге спортпен айналысасыздар. Екінші адамыңызбен, бір жолдасыңызбен болсын, мүмкін әріптесіңіз, жұмыста бір жақсы сөйлесіп жүретін әріптесіңіз болуы мүмкін. Сол адаммен ренжісіп қалу қаупі бар. Жалпы Юпитер мен Марс 11 жыл сайын бірге келеді. Бұл бізде 2011 жылы көктем айында, көктем мезгілінде қандай оқиғалар болса, дәл осы маусым айында сондай оқиғалар қайталанады деген сөз. Өз бизнесіңізді дамытуға көп күш саласыз. Жұмыста тұрып қалған істеріңіз болса, алға жылжиды. Сізге жұмыс ұсынуы мүмкін. Сосын күнделікті жасап жүрген режиміңіз өзгереді. Сатурн бізде кер бағытта айналады. Ол 3-ші үйге келіп тұр. Жұмыстан босай алмай жолды кейінге шегересіз. Мысалы бір басқа қалаға бару керек болып тұр, оны кейінге шегеретін боласыз. Рұқсат қағазын алу қиынға соғады. Рұқсат қағазына ол лицензия, сертификат, диплом, бір сондай рұқсат қағаздары алу қиын болады. Туыстарыңыз келіп, біраз уақыт сіздің үйіңізде тұруы ықтимал. Одан кейін риэлтордың рұқсат қағазын алуда қиынға соғады. Жақын жерге жол жүресіз, басқа үйге көшуді кейінге қалдырасыз. Ал 11 мен 13 маусым аралығында бір Венера мен Уран бірге келеді, ол 6-шы үйге келіп тұр. Аяқ асты романтикалық кездесу болады. Бір адам сіздің мәселеңізді шешуге көмектеседі. Шешімдеріңізді тез шығаруға мәжбүр боласыз. Ал 14 маусым күні Меркурий 7-ші үйге келіп тұр екен, серіктестермен жұмыс жасайсыз. Мысалы, сетевой компанияға кіруіңіз ықтимал. Немесе басқа бір жұмысқа, собеседованияға барасыз. Танысу болады. Банктегі адамдармен, немесе риэлтормен, немесе заңгермен келісімге келесіз. Іскерлік қарым-қатынас орнайды. Жолдасыңызбен серьезным, нақты сөйлесу керек болады. Дәл осы күні 14-ші маусымда ай толады. Ол сіздің белгіңізде келеді. Мәселені шешу керек болады. Эмоционалды боласыз. Өміріңіздегі ең маңызды күн болады. Үйлену, тұрмысқа шығу, немесе қайтадан қосылу тақырыбы өзекті болады. Және де ол туралы бәрі білетін болады. Жарнама жасауда өте жақсы кез. 15 мен 18 желтоқсан аралығында туылған адамдар осы
жағдайда көбірек сезінетін болады. Сыртқы стиліңізді, имиджіңізді өзгертетін боласыз. Өміріңіздің бір циклі аяқталып, екіншісі басталғалы тұр. Жолдасыңызбен қайта татуласуыңыз ықтимал. Ал 22 маусымнан бастап сізге ақша келеді. 28 маусым күні Нептун планетасы кері бағытта айналады, ол сіздерде 4-ші үйге келіп тұр екен. Көшейін бе, немесе басқа жұмыс іздейін ба, үйге қайтайын ба деген бір сұрақтар көп болады. Үй мәселесі, ата-анаңызға қатысты мәселелер көп болады. Осы үйді сатайын ба деген сияқты, үй алайын ба, бір ойланып жүретін боласыз. Осы сұрақтар желтоқсан айына дейін болады. Сосын Нептун планетасы бізде құпия планета, кейбір құпияны білмейтін боласыз. Құпия сұрақ жауап алу желтоқсан айында болады. Туыстарыңызбен ем алуға барасыздар. Үйіңізде жұмыс жасауыңыз ықтимал, онлайн түрде жұмыс жасап бастайсыз. Ал 29 маусым күні жаңадан ай туады. Ол 8-ші үйге келіп тұр екен. Басқа адамдардан ақша аласыз. Жалпы міндетті түрде ақша боласыз. Ақшалы боласыздар. Жалпы менің айтпағым осы. Енді 11 мен 13 маусым аралығында жолда сақ болуға шақырамын. Бұл барлық белгіге арналады. Жолда сақ болыңыздар. Барлық белгілер. Барлық адамдарға айтарым осы. Ал мергендер, сіздердің болжамдарыңыз осындай. Неге 11 мен 13 аралығы? Себебі бұл жерде Венера планетасы келіп тұр және Уран. Уран планетасы барлығын аяқ асты өзгертетін планета. Құжаттарды дайындауда жолда мұқият сақ болыңыздар. Бар болыңыздар, бай болыңыздар.